Abu'dan bir adam kelib so'raydi. Mаған bir nasihat aytыңызшы deydi. Sonda Muaz ibn Jabal raziyallohu anhu былай deydi. Meyrimli bo'l, senin jannatga kiruvingga men kepil bo'laman deb javob bergan. Endеше ардақтlı Пайғамбар алейхиссаламды үлгі еткен әр бір мұсылманның жүрегінен мейірімділік, әр ісінде жұмсақтық көрініс табуы керек. Яғни Пайғамбар алейхиссаламды үлгі тұтқан адам Пайғамбар алейхиссаламның бұл сипатын не қылады? Міндетті түрде қабылдайды. Бірінші мейірім, рахым бұл Пайғамбар алейхиссаламның көркем сипаттарының бірі болса, Пайғамбар алейхиссаламды үлгі тұтқан барша адамдардың да жүрегінде болатын қасиетті сипаттардың бірі. Бірақ ең бірінші адам баласы Алла Тағаланың мейірімінен үміт үзбеу керек. Алла Тағаланың мейірімінен үміт ету керек. Әлемдерді жаратқан Алланың пендесіне әрдайым рахымы мол. Адам баласы қандай күнәға жолықса да, Алла Тағаланың кешірімі мол екендігін білу керек. Пенде оған сену керек. Алла Тағала қасиетті Құранның А'раф сүресі 56 аятында Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва рахмати васиат кулла шайин. Менің рахметім барлық нәрсені қоршап тұрады. Барлық нәрсені қамтиды. Мысалы, мына әлемнің жаратылысында айдан күн үлкен, күннен жұлдыз үлкен, жұлдыздан аспан үлкен, яғни үстем болған сияқты, Алла Тағаланың рахметі барлық нәрседен үстем. Алланың рахметі шексіз. Мұсылман адам осыған сену керек. Және Алла Тағала А'раф сүресі 56 аятында баян етеді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вад'уху хауфан ва тамаан инна рахматаллахи қарибун минал мухсинин. Садақаллаху алейхи. Үрей мен үміт арасында Аллаға жалбарынып дұға етіңдер. Шын мәнінде Алланың рахымы жақсыларға жақын деген. Мухсин деген жақсы адам. Иманды адам. Яғни Алланың рахметі жақсыларға жақын деп ескерткен. Алла Тағалаға иман келтірген пенде әр қашан келешекке үмітпен қарайды. Пенде өзінің үміті арқылы түрлі қиыншылықтардан қиналмай өтіп, биік шыңдарға шығып, көптеген жетістіктерге қол жеткізеді. Осыны білген дана халқымыз мақал мәтелдерінде былай деген: үмітсіз жаннан без, қайырсыз малдан без, шықпаған жанда үміт бар, үмітсіз шайтан деген түрлі мақал мәтелдер қараңыз. Және Алла Тағала қасиетті Құранда айтады: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ман якнату мин рахмати раббихи илля даллун. Садақаллаху алейхи. Раббыңның рахметінен адасушылардан басқа кім үміт үзеді деген. Яғни адасқандар ғана не қылады? Алланың рахметінен махрұм қалады. Себебі олар не қылады? Алланың рахметінен үміт етпейді. Ал үмітсіздік адамды күйзеліске ұшыратады. Бұл дүниеде өмір сүруге деген ынта іштихатын, ерік жігерін, құлшынысын құрттап тастайды. Бауыржан Момышұлы атамыз үміт өрге тартады, үмітсіздік көрге тартады деген. Яғни үміт ете білген адам өрге қарай өрлей береді, ал үміті үзілген адам
не қылады? Төмен қарай кете береді. Яғни үмітсіздік өрге тартады деп түсіндірген. Және Бұхар жырау бабамызда мына бір 4 шумақ өлеңмен әдемі түсіндірген екен. Жақындап ажал тұрса да, жанына қылыш ұрса да, қалжырап көңіл қарайып, қарауытып көзі тұрса да, үмітін жоймас адамзат деп, неғылған үміт үзбеудің қаншалықты маңызды екендігін әдемі түсіндіре білген. Оқылған аяттарда, пайғамбарымыздың хадисі де, алдыңғы өтіп кеткен дана аталарымыздың мақал мәтелдері де, шумақ өлеңдері де Алланың рахметі шексіз екендігін, жақсы адамға Алланың рахметі жақын екендігін, Алланың рахметі барлық нәрседен үстем екендігін, иманды мұсылман адам Алланың рахметінен еш уақытта үміт үзбейтіндігін жеткізген. Алла Тағала және қасиетті Құранда айтады. Астағфирулла. Егер сендерге Алланың кеңшілігі мен рахымы болмаса, жағдайларыңыз не болар еді? Әсілінде Алла өте жұмсақ, аса рахымды деген. Шынында Алланың кеңшілігі, Алланың рахметі болмаса, пенденің жағдайы не болады? Әрине құрдымға кетеді. Біздердің осындай нығметке бөленуіміз, мұны осындай мешіттерге келіп құлшылық етуіміз, иманға келуіміз, бұның барлығы Алла Тағаланың үлкен нығметі, шексіз рахметі. Әлемде ананың мейірімділігіне жетерлі мейірім жоқ екен. Ана өз баласы үшін жанын пида етуге де әрқашан дайын тұрады екен. Бұл тек адамдарға ғана емес, жануарларға да тән нәрсе. Бұл Алла тарапынан аналарға берілген ерекше сый құрмет екен. Біз таң қалатын ана мейірімімен әлемдегі барлық мейірім Аллахтың 100 рахымынан бір ғана рахымы екен. Яғни осыншама рахымшылдықтың, мейірімділіктің барлығы Алла Тағаланың бір рахымына тура келмейді екен. Бұл шындықты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте былай деп түсіндіреді. Алла Тағаланың 100 рахымы бар. 99-ын Алла Тағала 99-ын өзінің жанында сақтады. Дүниеге тек бір рахымын түсірді. Әлемдегі жаратылыстың бір-біріне деген мейірім рахымы, ананың балаға деген мейірімі, жануарлардың өз төлдеріне деген мейірімі, жанашырлығы, бәрі осы бір рахымның себебінен туындайды деген. Қиямет күні болғанда Алла Тағала бір рахымын 99 рахметіне қосып, 100 рахымшылдық етіп шашады. Әрбір рахметі жер мен аспанның кеңдігіндей болады. Ол күні шынайы жазаға лайық болғандар қана құрдымға кетеді. Алланың осындай шексіз рахметінен махрұм қалады деп түсіндірген. Қараңыз. Бұл хадистен осы дүниедегі болып атқан адамдардың арасындағы рахымшылдық, ананың баласына деген рахымшылдығы, тіпті хайуандардың да өзінің төліне баласына деген рахым, мейірімділік жасауы, бұның барлығы Алла Тағаланың бір рахметімен болып атқан нәрсе екен. Жүзеге асып атқан нәрсе екен. Ал енді Алла Тағала қиямет күні сол бір рахметіне сақтап қойған 99 рахметін қосып не қылады екен? Шашар екен. Алла Тағаланың бір рахметі кеңдігі аспан мен жерде екен. Қараңыз. Бірақ Алла Тағаланың осы рахметінен де махрұм қалатындар бар екен. Алла сақтасын.
Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің мүбәрак хадисінде айтады: "Ла тунзау рахмату илля мин шақийин", садақа Расулуллах. Мейірім, рахымшылдық тек қана бақытсыздың ғана жүрегінен алынып тасталған деген. Алла сақтасын. Алла Тағала баршамызға өзінің екі дүниеде рахметін нәсіп еткен болсын. Және Алла Тағаланың жоғарыдағы аятында пайғамбар алейхиссаламды жер бетін не қылды? Рахым пайғамбар етіп жібергендігін ескерткен. Сол себептен мұсылман адамдарда болатын көркем сипаттардың бірі, яғни пайғамбар алейхиссаламнан бізге жеткен көркем сипаттардың бірі бұл мейірімділік, рахымшылдық, яғни жанашырлық. Қазір міне ауылымызда қайырымдылық жол деген не ашылды, қор ашылды. Мұны сұлтан ініміз тастап отыр. Сол жерге тасталған қаражат осы ауылдағы жағдайы төмен отбасыларына беріледі. Әрбір мұсылман адам бұл нәрседен шет қалмау керек. Мейлі 100 теңге болсын, 200 болсын, 500 болсын, 1000 теңге болсын, неғыламыз? Ат салысуымыз керек. Алла Тағаланың біздің жүрегімізге салып қойған мейірімін көрсетуіміз керек, паш етуіміз керек. Иншалла осы нәрсеге ат салсайық. Себебі біздің өзіміздің қарнымыз тоқ болғанмен, қарны тоймай жүргендер бар. Біздер тәтті тағамды таңдап жеп жүрген болса, нанмен, сумен жүргендер бар. Қаншама жігіттер бар. Жесір әйелдерді айтпай қойып, кейбір жігіттердің өзі кейде үйіне бір нан, екі нан алып барып отыр. Жұмыс жоқ. Не қылады? Біреуді барып тонамайды ғой. Қарақшылық қылмайды ғой. Әйтеуір Алланың нәсіп еткенін не қылады? Бала шағасына алып барады. Бұл бойы 2 метр тепсе темір түзетін жігіт қой, бұған неге көмектесеміз деуге болмайды. Оған да Алла Тағаланың беріп тұрған бір сынағы. Сондықтан иншалла ол ауылымыздағы ашылған қайырымдылық қорға баршамыз не қыламыз? Алланың разылығы үшін атсалысамыз. Оған біреудің рахметі керек емес. Біреудің бір адамның рахметі керек емес. Бұл мына қорға осыншама ақша аударыпты, мынандай көмек қылып жатыр екен, рахмет саған деп біреудің айтатын рахметі керек емес. Бізге Алланың разылығы керек. Тастап қоя береміз бұл. Ар жағы сол тарататын адамдарға аман. Негізі мұсылман адам сондай болу керек. Бар нәрсеге күмәнмен қарамау керек мұсылман адам. Мұсылман адам бар нәрсеге түсінушілікпен қарау керек. Әлбетте, лағнетті шайтан бізге не қылады? Неше түрлі ой салады. Бұлар қалай таратып жатыр екен? Бұлар дұрыс таратып жатыр ма екен? Бұлар шынымен де мұқтаж адамдарға беріп жатыр ма екен? Болмаса өзінің туған туысқандарына беріп жатыр ма екен? Деген неше түрлі ой салады. Мұсылман адам осы нәрсеге алданып қалмау керек. Біздің ниетіміз соған үлес қосу, өзіміздің мейірімділігімізді көрсету, Алладан сауап үміт ету. Болды. Ар жағы ол кісілерге аманат. Әркім қиямет күні өз есеп қысабын береді. Иншалла. Алла субханаху тағала баршамызға мынау ниет дұғаларымызды қабыл етсін иншалла. Ниет қабыл, мұрат асыл болсын. Алла.